Не істеп жатсың тұрсай кезекке. Мен кезекке тұруға міндетті емеспін, себебі менде Лохов Чмостан 1 миллион күш бар. Мен оны Японияны таңдап жинаған болатынмын, себебі оларда ресурс жинау уақыты өте жылдам. Соның арқасында мен тез дамып көтерілген болатынмын. Ол не сен мынаны қара. Не 10 миллион күш? Қалай? Бәрі оңай. Мен ойынды бастағанда викингтарды таңдаған болатынмын, себебі олар байт күшті және олардың арқасында мен басқалардың көтін айырып тез көтеріліп алған болатынмын. Ол да екеуіне қараңдар. Менде 50 миллион күш бар. Мен оны рыцарьлар таңдап жинаған болатынмын, себебі олар өте мықты және де Японияға қарағанда олардың жинау ресурсы өте жылдам. Короче, мен күштімін, ал екеуің лоқсыңдар. Жарнама. Біз күн сайын көретін зат десек те болады. Ұялы телефондардан, баннерлардан, автолардан және де басқа шеттерден. Жарнама ол сол жарнамада көрсетіліп тұрған продукттың не істей алатын және де продукттың сапасын көрсетеді. Жақсы жарнама сатып алушыны өзіне тартып алатындай болу керек. Мен рекламшық емеспін, сөйтші. Және де бүгінгі видеода қалай керемет жарнама жасауды үйретпеймін. Бүгінгі видеода мен кринжовый жарнамаларды айтып қарастыратын боламын. Маған сеніңдер, бұндай жарнамалар аз емес. Бұл видео менің ескі коллаб анимациямның жалғасы деп те есептеуге болады. Ол видеода мен және Нураны жаман жарнамалар туралы айтып, соларды қарастырып кеткен болатынбыз. Егер көрмесеңдер, көріп кетіңдер, ссылка мына төбеде болады. Ал видеоны мен көп ұзартпай бастайын. Ал сендер каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңдар, себебі осы заттар менің каналымның дамуына зор үлес қосады. Және де менің видеоларымда рекке шығара бастайды. Және өз ойларыңды комментарийға жазып кетіңдер. Қай жарнама сендердің ашуларыңа тиеді? Маған өте қызық болады. Ал мен бастайын. Кеттік. Видеоның бастағы скетчті көріп көбің түсінулерің керек шығар. Қай шедевр туралы бірінші айтатынымызды? Rise of Kingdoms ойынның жарнамасы. Ойын геймплей MMO стратегия түрінде жасалған екен. Кімге ұнайды, кімге ұнамайды, енді әрқайсының әртүрлі ғой. Бірақ біз ойында емес, оның жарнамасын қарастырайық. Бәрі бір сценариймен жасалған. Бір өзінше біреу келеді, мақтанып ойындағы күшін айтып, оған қалай жеткенін айтып, кімді таңдағанын айтып мақтана бастайды. Бірақ бір сәтте басқа біреу шығып, өзінің 2 есе көп күшін көрсетеді, оған қалай жеткенін айтып, кімді таңдағанын айтып бастайды да, ойынның цитатасын айтады да, бітіре салады. Ойлаңдар енді осы сценариймен жасалған рекламаларды. Көбінесе осы жарнамалар YouTube желісінде көп шығады. Кім жасаса да, кім ойлап тапса да, бұл ойынды керемет қылмайды. Керісінше ойынды қарауға негіз болмайды. Ойында не істеуге болатынын көрсету емес, шын өмірдегі адамдардың ойындағы күшін айтып, бір-біріне мақтанғанын айтып, кімді таңдау керегін айтқан жарнамалар кімге ұнайды екен, қуасыңдар сендер өз. Бірақ жақында TikTok желісінде осы ойынның басқа жарнамасын көріп қалдым. Бірақ бұл жолы шын өмір емес екен. Сценарий сол баяғы, тек ойындағы кейіпкерлер күшін салыстырғандары. Болмаса белгілі бір күшті түсіріп алу. Ойынның өзі емес, ойынның жарнамасы қызығырақ болып кетті мына жақта. Маған қызық болып тұр. Бұндай жарнаманы кім орнатып алды екен осы ойында? Түсініксіз әйтеуір. Жарайды, ойындарды қояйық, себебі басқа айтатын түгі де жоқ. Келесі қант ішетін жарнама туралы айтсам, ол Темудің жарнамасы. TikToktан көрген шығарсың, жасыратын оның түгі жоқ. Тему деген ол әртүрлі зат сататын қосымша. Бірақ қандай сапада екен мен білмеймін. Бірақ та осы қосымшадан зат тапсырыс беріп, өкініп қалған адамдар саны өте көп екен. Сен басқа зат тапсырыс бересің, бірақ саған басқа зат келеді. Және де iPhone бар жоғы 999 теңгеге. Дәл қазір тапсырыс бер. Отвечаю, алдамаймыз. Сондықтан Темудан зат алуға кеңес бермеймін. Ал бұның жарнамасы бөлек тема. Дәл Kingdoms'тағыдай бұда да бір сценарий. Жо, босс, тоқтаңыз, үйтіп жасамаңыз. Бұл ультра мега супер пупер сигма сағаттар тегін ғой, олар неге ешкім алмайды? Босс, бұл ультра мега супер пупер сигма сағаттар бар жоғы 0,0001 теңге тұрады. Адамдар бұны өтірік деп ойлап алмайды. Қалай сонда алмайды? Бұл ультра мега супер пупер сигма сағаттар өте керемет қой, себебі олар 100% супер титаниумнан жасалған. Және ода супер лазер мен супер пушка бар. және оның көмегімен сен бентен секілді әртүрлі құбыжықтарға айнала аласың. Ал егер сен біздің қосымшаны дәл қазір орнатсаң, саған iPhone 25 ультра супер пупер сыйлыққа беріледі. Сонда кринжовый жарнамалар көрсетіледі бізде. Бәрі бір болмай қалған сценариймен. Жарнама арқылы сен өз продуктың елге көрсетіп, жақсы жерлерін айтуға тырысасың. Ал бұл бізде кринж және де наебка біледі. Жарайды, осымен мен де видеоны аяқтайын. Ал сендер қандай жарнамаларды білесіңдер, комментарийға жазып кетіңдер. Ал сіздермен болған мен Олжас Тоқбай достар. Каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңдар. Сау болыңдар.